Сәлеметсіздер ме? Қазақша контентті қолдап төмендегі подписаться деген бөлімді басуды ұмытпаңыздар. Жұмыс бабымен қалада жүрген полиция аға лейтенанты Ерзат Жасынұлы өз бақылауындағы лицей-интернатының бір оқушысы асылып өліпті деген суық хабарды ести сала асығыс кері оралды. Келген бетте алдымен аудандық ішкі істер бөлімі бастығының уақытша міндетін атқарушы полковник Саржан Асылбекұлына кіріп, ақыл-кеңес нұсқаулар алып, асығыс лицей-интернатқа қарай тартқан. Ерзат асыға алқына кіріп келгенде, мекеме директоры Зәркіл Әсенова лицей ұжымымен төтенше жиналыс өткізіп жатыр екен. Келгенін жақтырмады ма? Әлде жиналысқа кедергі келтіргеніне ренжіді ме? Ерзат қазілдене тіл қатты. Кешіріңіз, егер шұғыл шаруаңыз болмаса, күте тұрыңыз. Мен лицей ұжымымен өте маңызды жиналыс өткізіп жатырмын. Сізде кешіріңіз. Осы мекеменің тәртіп инспекторы ретінде бұл жиналысқа мен де қатысуға тиіспін деп ойлаймын. Ерзаттың сөзі салмақты, әрі нық шықты. Әрине-әрине, әйтсе де бұл мәселені алдымен өз арамызда талқылап, сосын, директор ханым, мен де осы мектептің бір қызметкері емеспін бе? Әлде мен білмеуге тиісті бірдеңкелер бар ма? Мекеме басшысы дызылдап кетті. Жоқ, әрине жоқ, неге олай дейсіз? Олай болса, шымшық сойса да қасапшы сойсын деген ғой. Кәсіби маман ретінде менің де бір көмегім тиіп қалар. Қатысуға рұқсат етіңіз. Рұқсат, әрине, отырыңыз. Мекеме басшысы тершігін маңдайынан сүртіп, жиналысты әрі қарай жайғастырды. Сонымен, бүгінгі төтенше өтіп жатқан жиналыстың себебін өздеріңізді білесіздер деп ойлаймын. Мектебімізде кеше түнде орын алған қайғылы оқиға бәрімізді есеңгіретіп кетті. Әрине, суық хабарды ести сала, жетіп алып, оқиға орын алған жерді әбден тексеріп жеткен жедел тергеу тобы өз ой пікірін топшалауларын айта жатар. Алайда бізде кез келген сұраққа жауап беруге дайын болуымыз керек. Сондықтан, осыған байланысты өз көрген білгенімізді, ой пікірімізді жасырмай ортаға салып, өз арамызда да бір талқылап алғанды жөн көріп отырмын. Лицей оқушысы Сезім Өсер қызының көз алдымызда мекеме дәлізінде асылып қалуы. Өздеріңізде түсініп отырған шығарсыздар. Қысқасы енді бәрімізде тік тұрып жауап беруімізге тура келеді. Дегенмен сәлде болса көңілге медеуі Сезім өзінің өліміне ешкімді кінәламайтынын айтып хат жазып кетіпті. Хаттың Сезімнің қолымен жазылғанын сыныптастары, достары бірауыздан растап отыр. Жедел тергеу тобы келмей тұрып суретке түсіріп алып едім. Сіздерге сол хатты оқып берейін. Мекеме басшысы телефон қарап Сезімнің хатын оқи жөнелді. Мен осы уақытқа дейін жұпыны күй кешсем де, қоғамдық жұмысқа белсенді қатысып, білім өнерде де биіктерден де көрініп, қатарымнан қалмауға бар күшімді салдым. Өйткені алдыма қойған арман мақсатым өте үлкен еді. Бүгін сол арман мақсатым бір сәтте тасталған болды. Енді мен үшін бұл өмірдің еш мәні қалған жоқ. Бұл әрекетімнің мұсылмандыққа жат екенінде, бұдан әлдене өзгеріп, жақсарып кетпейтінін де білемін. Бірақ мен де осыдан басқа жол қалған жоқ. Бұл әрекетке ешкімнің күштеуінсіз саналы түрде барып отырмын. Сондықтан өліміме ешкімді де еш нәрсені де кінәламаймын. Сезім. Жиналысқа қатысып отырғандар бір сәтте тым-тырыс бола қалды да гүлдей жөнелді. Саналы түрде бардым депті. Өліміме ешкім кінәламаймын депті. Жап жақсы қыз еді. Неге бұлай етті екен ей? Әй қайдам, жақсы дейсіңдер. Жақсы болса, таза болса, не себепті өз-өзіне қол жұмсады? Кейінгі кездері өз-өзіне қол жұмсау модаға айналып кетті ғой. Тынышталыңыздар. Сіздер театрда емес жиналыста отырсыздар. Мекеме басшысы бастары түйісіп, еріндері сыпылдай жөнелген әйелдерді тыныштандырып, сөзін жалғады. Иә, лицейіміздің ең белсенді, ең тәртіпті, оқу үздігі Сезім Өсер қызының жұмбақ өлімі бәрімізге сан түрлі ойға жетелейтіні анық. Әлде қалай, біреу-міреу сұрап қалса, сөзіміз бір жерден шығу үшін Сезім Өсер қызы туралы ойымызды ортаға салып, екшеп алғанымыз дұрыс секілді. Ең алдымен барлық оқушыларымыздың мінез құлқын психологиясын жатқа білетін маман Бекен Әскербекұлын тыңдап көрейік. Залдың алдыңғы қатарында отырған орта жастағы еңсеріп қалған жігіт ағаны орнынан көтеріліп байыпты үнмен Сезім Өсер қызы мінезі бойынша сангвиникке жататын еді. Мұндай мінезге жататын оқушы жайдары, іскер, көпшілік, езгелік болып келеді. Сыртқы әсерлерге тез бейімделіп, сәтсіздікті оңай жеңе алады. Сезімнің әлеуметтік жағдайына келсек, орташа деуге болады.
Әке-шешесі мал бағады. Өзі 5-ші сыныптан бері осы лицей-интернатында жатып, оқып келеді. Сезім мектептегі кез келген қоғамдық жұмыстарға белсене қатысатын. Сонымен қатар өте өнерлі де озат оқушы болған. Оның бір ретте артық сөйлеп, теріс қылық жасағанын көрген де естіген де емеспін. Өз ойымды айтар болсам, Сезім секілді мінезі ақ жарқын өнерлі белсенді оқушының себепсізден себепсіз өз-өзіне қол жұмсауы тіптен мүмкін емес. Әйелдер жағы тағы да гөлдеп жөнелді. Қарашы шырылдап өз басын қорғап жатыр. Дұрыс қой енді, егер бұл қыз шынымен де себепсізден себепсіз өзіне қол салған болса, бірінші осының басы кетпей ме? Түу, осы сендердің тілдерің ай, біреуге өлім тілегенше өздеріңе өмір тілесеңдерші. Тынышталыңыздар, тынышталыңыздар. Тыныштық сақтауларыңызды өтінемін. Мекеме басшысы сөзін әрі қарай жалғады. Бекен Әскербекұлы, сонда сіз Сезімнің өз-өзіне қол жұмсауына әлдекім біреу себепкер болған дегенді айтқыңыз келіп тұр ма? Сенімді түрде дәл солай дей аламын. Алайда Сезім секілді қыз. Жарайды, бұл пікіріңізге ескеретін боламыз. Отырыңыз. Балкүл апай, сіз не дейсіз? Оқиға болған түні кезекшілік атқарған тәрбиеші ретінде Сезім, өсер қызының өлімі туралы не айтасыз? Сол түні онымен жолыққан немесе сөйлескен бөгде біреулерді байқамадыңыз ба? Алдыңғы қатардан өте баяу көтерілген егде тәрбиешінің сөзі де өте қысқа болды. Иә, сол түні кезекшілікте мен болдым. Әдеттегідей түнгі сағат 10:30-да барлық оқушыларды түгендеп тексеріп шықтым. Бұл түні жатақханаға келген бірде-бір бөгде адамды байқамадым. Әйелдер жағы тағы да күңкілдесе. Бұл да зейнетке шығайын деп отыр. Көрдім деп айтады дейсің бе? Сен оны айтасың, тағы бір жыл жұмыс істейді дейді ғой. Әй, осы сендер сырттан тон пішкенді қашан қояр екенсіңдер. Отырыңыздар, Балкүл апай, тәрбиеші орнына отырмастан, мекеме басшысы орнынан көтерілді. Құрметті мекеме ұжымы, Балкүл апай зейнеткерлікке шыққан соңда бір жылға дейін қызметін жалғастыратын болды. Жоғары жақта бұған келісім беріп отыр. Мекеме басшысының сөзін аяғына дейін әрең тыңдаған әйелдер жағы тағы да араша гүлдеп. Ал керек болса, кеше ғана осы кемпірден құтыла алмай жүреді, енді кеп. Айтпа, мынадай директордың оябын тапқан Балкүл апайда оңай болмады. Жетер, сендер алдымен Балкүл апайдан болып алсаңдаршы. Гүл сәл басылған кезде Ерзат қол көтерді. Рұқсат па? Сіз, Ерзат сөйлейді деп күтпеген мекеме басшысы біраз кібіртіктеп барып, рұқсатын берді. Рұқсат. Лицей-интернатымыздың тәртіп инспекторы Ерзат Жасынұлы. Орнынан көтерілген Ерзат сұрақты тікесінен қойды. Зәркүл ханым, Балкүл апай жатақханада жақта жүріп ешнәрсе байқалмауы да мүмкін ғой. Бәлкім сол түні кезекшілікте болған күзетші бір нәрсе байқаған шығар. Оқушылардың да бірі болмаса әлденені байқап қалуы мүмкін. Мекеме басшысы қабағын шыта сөзді қысқа қайырды. Оқушылардың бәрінен сұрап шықтық. Олар күндегідей ол уақытта ұйықтап қалғанын, ештеңе байқамағандарын айтты. Сол түні кезекшілік атқарған күзетші де бөгде ешкімді көрмепті. Түнгі кезекшіліктен шыққандықтан ол қазір демалып жатыр. Ерзат тосылып барып, ал бейне камералар ше? Олар күні-түні жұмыс істейді ғой. Жазбаларын ашып қарасақ, көп нәрсеге көз жеткізер едік сол кезде. Мекеме басшысы Ерзаттың сөзін бөле тез жауап қайтарып. Бізде талапқа сай бейнекамералар орнатылған. Бірақ өкінішке орай, орталық құрылысы істен шығып, осыдан бір күн бұрын ғана жөндеуге берген едік. Жалпы сіз сұраған мәселелердің бәрін жедел тергеу тобы назарға алғанын ескере кеткім келеді. Әйелдердің күбір сыбыры тағы да естіліп. Мына директор бәрін тілмен жайпап, тіпті ұстататын емес қой. Дызылдауына қарағанда осының өзі де таза емес-ау. Жиналыс аяқталып, қаулы қарар қабылданып жатқанда мекеме басшысының телефоны шырылдай жөнелді. Қоңырау шалушының сөзінен елпектей тыңдаған ол телефон өшіріп орнынан сөйлей. Мінеке, тұр-тұрдан хабар келді. Мені осы мәселеге байланысты срочно шақырып жатыр. Керекті құжаттарды алып енді жүре берген оны мекеменің медбикесі Айгүл тоқтатты. Апай, ертең жоғарғы сыныптың барлық қыздары скрининг тексеруден өтетінін сізге айтып едім ғой. Енді сезім жоқ. Оның атын тізімнен алып тастау үшін нақты себебі көрсетілген анықтама керек. Әйтпесе ол туралы қаңқу сөздер шығып кетуі мүмкін ғой. Мұны еске салған дұрыс болды. Мен тиісті орындардан керекті анықтаманы алып беремін. Мекеме басшысы жүре бере есіне әлдене түскендей кері бұрылып. Құрметті әріптестер, сіздерге тағы ескертемін.
бүгінгі арамызда болған сөздеріңіздің бірде-бірі сыртқа шығып кетпесін. Әлі еш нәрсе анық емес, нақты шешімді жоғарғы жаққаны шығарады. Оған дейін 32 тістен шыққан сөз 30 рулы елге жайылып, Самарқанды су алып кетіп жүрмесін. Оны есіктен шыққан соң еркіндік алған әйелдер жағы сүйікті әріптестеріне кірісіп гүлдей жөнелді. Осы басты қызық. Бізді ашық ауыз бала көреме? Жақсы нәрсе болса бір сыра. Соны айтсайшы, жақсы нәрсе болса қазір-ақ бүкіл мектепке жайып жіберер едім ғой. Әй, қойыңдаршы, сен екеуіңнің өздеріңе де, сөздеріңе де дауа жоқ. Мұғалімдердің соңын ала шыққан Ерзат Медбике Айгүлді кабинетіне кіре бергенде әрең қуып жетті. Медбике Айгүл, рұқсат болса сізбен сөйлесейін деп едім. Медбике болып таяуда ғана орналасқан жас қызға Ерзаттың бүгінгі өзін-өзі ұстауы сөйлеу мәдениеті қатты ұнаған еді. Содан болар жұмысы бастан асып жатса да қалай келісім бергенін білмей. Әрине-әрине келіңіз отырыңыз. Рахмет, орындыққа жайғасқан Ерзат қойын дәптері мен қаламсабын қолына ала беріп. Сізге маман ретінде бір-екі сұрақ қойсам ба деп едім. Ерзаттың отырғанын күтіп барып, орнына жайғасқан Айгүл тағы да елп ете қалды. Әрине-әрине сұраңыз. Скринингтік тексеруден өтуге шақырғанда сезім өсер қызы қарсылық танытқан жоқ па? Қарсылық танытқаныңыз не? Қайта қорқып қашқақтаған қыздарды тексеруден өтуге үгіттеді. Тексеруден өткісі келмей қашқақтаған қыздарға өзгелер жаман оймен күмәндана қарауда мүмкін екенін айтып, оларға дем берген болатын. Ол неге бұлай айтты? Скринингтік тексеруде жаман ой мен күмәнға қандай қатысы бар? Әрине қатысы жоқ, алайда сезім скринингтік тексеру туралы осындай ойда болған секілді. Сіз екеуміз маман ретінде пікірлесіп тұрғандықтан маған жасырмай мынаны айтыңызшы. Сезім өсер қызының скринингтік тексерудің алдында ғана өз-өзіне қол жұмсауы оның қандай да бір қиын жағдайға ұшырап қалғанын білдірмей ме? Сіздің не айтпақ болғаныңызды жақсы түсіндім, бірақ екі-үш күн бұрын ғана жарқылдап қыздарды скринингтік тексеруден өтуге үгіттеп жүрген сезім секілді ақылды қыз бір жағдайда ұшырап қалғандықтан өз-өзіне қол салды деуге аузым бармайды. Солай болмағанын да тілеймін. Мен де соны тілер едім. Сізге үлкен рахмет, Айгүл. Сау болыңыз. Қойын дәптеріне біраз нәрселерді түртіп алған Ерзат Айгүлді қолын ризашылықпен қысып асыға есікке қарай беттеді. Ерзатты көзімен шығарып салған Айгүл оң қолын алға созған күйі қалғанын енді байқағанда бірден қызарып сала берді. Лицей-интернаттағы оқушы қыздың өлімі туралы жаман хабар көрші орналасқан нөмір 7-ші мектеп гимназиясында жетіп үлгерді. Бұл кезде соңғы сабақ аяқталып, таңғы кезектегі оқушылар үйлеріне қайтып, түскі кезектегі оқушылар мектепке келіп, үш қабатты үлкен ғимараттың алды сапырласып жатқан. Есікке кептелген оқушылардың арасынан әрең шыққан Самал мен Назерке шеткерек барып, іште қалып кеткен Жасминнің келуін күтті. Көп ұзамай асыға басып жеткен Жасмин Самал мен Назеркені құшақтай алып жылап жіберіп, «Қыздар, сезім, сезім қайтыс болыпты». Мұндай сөзді күтпеген Самал мен Назеркенің үні шықпай қалды. Алдымен ес жиып тіл қатқан Самал, «Жасмин, сен айтып тұрсың қайтыс болғаны не сезім өскер қызды ма?» Жүзін жас жауып, иегі дірілеген Жасмин әрең тілге келіп, «Иә, сол, сенің досың сезім». Барлығы ұйықтаған кезде дәліздің түпкіріне барып асылып қалыпты. «Жасмин, сен мұны біреуден өз аузынан естідің бе әлде?» Самал Жасминге күмәндана қарады. «Мүмкін, жаңсақ айтылған әңгіме шығар». «Жоқ, жаңсақ емес. Жол жерде істейтін бір таныс апай телефон соқты». «Апай дейсің бе?» «Оқушы болса мақұл». «Ал мұғалім мұндай өте маңызды құпияны қалай айтады?» «Иә, Самал, мен де солай ойлап тұрмын. Есі дұрыс мұғалім мұндай жаман хабарды айтып сен сұрамайтын шығар». Сөзге Назерке де араласып кетті. Жасмин сәл үнсіз қалды да мырс етіп күліп жіберді. «Сендеріне мұғалімдердің бәрі шетінен сыр шашпайтын салиқалы байсалды жандар деп ойлайсыңдар ма?» «Жоқ, олардың да ішінде де мына біз секілді. Сөзіне беріктері бар, аузында сөз тұрмайтындары да бар. Жарайды, сенің айтқаның дұрыс». Жеңілген сыңай танытқан Самал өзін мазалаған жайды білгенше асықты. Сонымен сезім өз-өзіне не себепті қол жұмсапты? Енді түнде жатақхана бөлмесіне бөтен біреу кірген деме, бейнекамераларда бір күн бұрын жөндеуге берген екен. А, сонда шынымен де сезімді біреу. Түу, Назерке, сенде қайдағы бірдеңкені айтады екенсің. Бірден жаман ойлауға болмайды ғой. Самал Назеркенің бетін бұруға тырысты. Мүмкін әлгі апай қате айтқан шығар. Мүмкін Жасмин қақс естіп, «Самал, мен не естісем соны айттым». Жасмин сәл ойланып қалды. «Қыздар, мүмкін сезімнің өзінің жұпыны өміріне көңілі толмай қорланып, Жасмин, сенің мұның не?»
жұпыны өмір сүретіндер осылай асылып өле береді деп ойлайсың ба? Сонда мен мына мен де жұпыны өміріме көңілі толмай қорланып, жасыме сенің мұның не? Жұпыны өмір сүретіндер осылай асылып өле береді деп ойлайсың ба? Қыздар, сендер не айтып кеттіңдер? Самал Назеркенің сөзін аяқтатпай кейіп танытып, ешбір мұқтаждық көрмей күліп ойнап жүріп те асылып қалып жатқандар көп қой. Атам мұның бәрі адамның иманына байланысты дейді. Кімнің иманы өте әлсіз болса, шайтанның асылығынан еріп, түрлі-түрлі бәлелерге жолығады. Енді Самалдың сөзін аяқтатпай Назерке кейіп кетті. Ешбір мұқтаждық көрмей күліп ойнап жүріп те асылып қалып жатқандар көп қой. Атам мұның бәрі адамның иманына байланысты дейді. Кімнің иманы өте әлсіз болса, шайтанның асқыруына еріп, түрлі-түрлі бәлелерге жолығады дейді. Егер енді Самалдың сөзін аяқтатпай, шайтан пайтаныңды білмеймін, бірақ осы өз-өзіне қол жұмсап салып жатқандарды өздеріне ғана көрінетін елес біреулерді жетелеп жүреді дейді ғой. Осы кезде Самалды құлықсыз тыңдап, телефон шұқылап тұрған Жасмин таңдана дауыстап, ал керек болса бұл шақта кім айтты деп қызыл кеңірдек болып жатсақ, сезімнің өлімі туралы интернетке де шығып қойыпты. Интернетке қалайша? Самал Жасминнен бетер таңғалды. Кәне телефоныңды маған бері, тұршы. Назерке Жасминнің қолынан телефонын жұлып алды. Желдегі жазбаны оқи жөнелді. Оңбаған, өз көзімен көргенде бөлмесінде бөгде ер адам кірген деп тұрып жазыпты ғой. Не болып, не қойған әлі толық анықтаған жоқ қой. Ерзат рұқсат болса Санжар Асылбекұлының кабинетіне кіргенде ол да мұны күтіп отыр екен. Кірген бойда лицейде өткен жиналыс барыс туралы қысқаша баяндап, оқушы қыздың жұмбақ өліміне байланысты өз пікір ойынша болжамдары жазылған қағаздарда Санжар Асылбекұлына ұсына берді. Санжар Асылбекұлы қағазды қолына алып тез көз жүгіртіп шыққанмен біраз үнсіздіктен соң, сонда мектеп басшысының өзі де біз білмейтін әлденені жасырып отырғаны ма? Сол түні кезекшілікте болған тәрбиеші туралы да, күзетші туралы да, тіпті бейнекамера құрылғысын жөндеуге берілуі туралы да болжамдардың көкейге қонады. Дәл сол түні бейнекамералардың жұмыс істемеуі, сондай ақ қыздың ертең скринингтік тексеру өтеді деген түні өз-өзіне қол салуы да күдікті ойға жетелейді. Мәйітке медициналық сараптама жүргізу кезінде осы жағына терең мән берілу керек. Бұл да ойланарлық мәселе. Бұл менің шаруам емес деп қолыңды бір сілтемей бұрынғы кәсібіңді жалғастырып бізге көмектесіп жатқаның мені қатты қуантып отыр. Сен секілді кәсіби мықты маманды осылай жүргеніне менің кінәм. Кезінде саған қорған бола алмадым. Санжар Асылбекұлы, олай демеңіз. Сол кезде тек мен ғана емес, сіз де негізсіз жаланың құрбаны болдыңыз. Менің сізге еш реніш өкпем жоқ. Сіз қолыңыздан келгенше маған араша түстіңіз. Тек сол қылмыстық істі аяғына дейін жеткізе алмағанымыз, бекінә қызды ақтап қала алмағанымыз өкінішті. Меніңше сезім өсер қызының жұмбақ өлімі де соған қатты ұқсайтын секілді. Бұл жерде де ісімізге кедергі келтіргісі келетін ықпалды адамдар бар сияқты. Санжар Асылбекұлы жүзі қатулы басын көтеріп, жоқ, бұл жол кейін шегінбейміз. Қандай ықпалды адам шықса да істі аяғына дейін жеткізетін боламыз. Сен еш уайымдамастан қыздың өліміне байланысты жұмысыңды жалғастыра бер. Ал мен сот медициналық сараптамасының қорытындысын не болғанын білейін. Санжар Асылбекұлы орнынан тұрып, Ерзатқа қолын мейірлене қысты. Көрде тұр, біз осы жолы қалайда мақсатымызға жететін боламыз. Нөмір 7-ші мектеп гимназиясының ғимаратын жаңғыртып, сыртқа дейін естіліп жатқан музыка әуені түстен тоқтатылып, іштен топырлап оқушылар да шыға бастады. Топырдың ортасында ала Самал мен Назерке де шығып сыртқа қақпаға беттеді. Іштен көңілсіз шыққан Назерке өз қалауын айтып, шіркін телефоны болғанда, телефоның бар емес пе? Анадай смарт телефонды айтамын. Болғанда не істейсің? Жаңағы жігіт сұлтан сайысынан бастан аяқ видеоға түсірер едім дейді. Түу, сенде бір қызарық қалған Назеркенің әңгімесі басқа жаққа бұрып, Жасмин неге келмей қалды? Ол келгенде бәрін телефонына түсіріп алатын еді. Өлмесем жетем, қуанышты хабарым бар еді деп. Назерке сөзін аяқтап үлгермей жатып, алқына жүгіріп Жасмин де жетті. Түу, қыздар, жүгірем деп өкпем өшті ғой. Не қып тұрсыңдар? Сайыс аяқталып қойды ма? Жоқ, Жасмин қашан келеді деп сеніп күтіп бастамай отыр. Тез барсайшы. Әлі өкпесі басылмай тұрған Назерке күн кете қалып, шеткері шығып, Жасмин наз ойнап айтады дейді. Бір кезде Ерзат Самалды көріп, Самал, мен осы жерге жұмысқа келгенде қарындасымнан бетер қамқорлық танытып жәрдем беріп едің. Сенмен сөйлесейін деп едім. Сезім туралы.
Рахмет, Самал кеніскеніңе рахмет. Мына көрші лицей интернатындағы өз-өзіне қол салған қыз жайында сенімен сөйлесейін деп едім. Рахмет, Самал. Олай болса саған біраз сұрақтар қояйын. Жолыққан жоқпын. Кеше түстен кейін телефонмен сөйлескем. Демалыс күн пайдаланып, туу туралы куәлігін алып келу үшін Малша ауылдағы әке-шешесіне кетіп бара жатқанын айтқан еді, сезім. Сол жақта қонып таңертең бірден сабаққа келетінін айтқан еді. Қойын дәптеріне әлденелерді түріп алған ерзат сұрағын одан әр жалғастырып. Самал, сен оны досым дедің ғой, сезіммен жақын араласқан жігіттер туралы не айтасың? Мұндай сауал қойылар деп ойламаған Самал ренішін жасыра алмай. Ағайым, мұны сол лицей интернатының оқушыларынан, сезімнің сыныптас қыздарынан неге сұрамайсыз? Самал, оның себебі ерзат сәл кібіртіктеп барып. Білесің бе, ол мектептің басшылары еш себепсіз өз-өзіне қол жұмсады деп, сезімді кінәлі етіп көрсетуге күш салып жатқан секілді. Ал мен сезімнің өліміне басқа біреулердің де қатысы бар ма деген ойдамын. Жинаған айғақтарым бұл ойымды растап отыр. Не дейсіз, сізде осында ойдасыз ба? Ол жер жабық мекеме ғой, бөтен адам қалай кіреді? Міне әңгіме осында. Басшылар да дәл осыны жасырып қалғысын келетін секілді. Түсінді мағай, менің білетінім қыздардың тілмен айтқанда сезімнің басқа ауданда тұратын сүйген жігіті бар. Ал сезімді өзімен бір мектепте бір сыныптан жоғары оқыған Аслан деген жігітте жақсы көретін еді. Ал сезім болса, қалай десем екен, оны тіптен жақтырмайтынын айтқан. Міне сол Аслан биыл да білдей студент бола тұра, оқушы сезімді тағы да айналшықтап жүретінін байқадым. Студент болса да дейсің бе? Иә, ол биыл Астанадағы Халықаралық қатынастар университетінде оқуға түскен. Ал оның қарындасы Жасмин біздің сыныпта оқиды. Оны өзіңіз де танисыз. Мұны айтсам ба екен, әлде айтпасам ба екен дегенде Самал сәл кідіріп. Мүмкін бір пайдаңызға тиіп қалар. Жақында ғана сезімнің мамасы кредитін уақыты төлей алмай, кепілдікке қойған үйлерінен айырылып қала жаздады. Сезім амал жоқ, өтініш жасап, қарыздарын Аслан өтеп берген екен. Сөйтіп үйлері аман қалды. Аслан төледі дейсің бе? Рахмет саған, Самал. Ерсат жүре беріп, кіл тоқтап, бірақ Аслан студент болса, сонша ақшаның бәрін қайдан алады? Ой ағай, республикаға танымал. Алпуат кәсіпкердің нағашысы мен әкесінің ортасында тел өскен ерке ұлға ақша деген сөз болып па? Алпауат кәсіпкер? Болсаңда белгілі кәсіпкер сол мекен? Соның ұлы ма? Сол екен ғой, міне әңгіме қайда жатыр. Ағай, бірдеңе дедіңіз бе? Жоқ, саған көп рахмет, Самал. Сен маған тағы да ауызбен айтып жеткізіксіз үлкен көмек көрсеттің. Мен тез арада біреуге жолығым керек. Ерзат Самалға асығыс рахметін айтып, ішкі істер бөліміне қарай тартты. Ерзаттың айтқанын аяғына дейін асықпай тыңдаған Санжар Асылбекұлы түріп бұзылып, үнсіз отырып қалды да, әлден барып тіл қатты. Егер сен айтқан Аслан сол болса, қыздың өліміне қатысы бар болып шықса, ісіміз тағы да қиындағалы тұр. Шынымды айтсам, екеумізді есеңгіретіп кеткен бұрынғы оқиға айна қатесіз тағы да қайталанамын деп қорқамын. Санжар Асылбекұлы, бәлкім Асланның бұған ешбір қатысы жоқ шығар. Дұрыс айтасың, мүмкін. Бірақ біз мұны бір болжам ретінде қарастыруымыз керек. Жолға шыққан сезім өсербек қызын кездейсоқ Асыланға жолығуы да көлігіне мінуі де әбден мүмкін ғой. Дұрыс айтасыз, Шанзар Асылбекұлы. Оны білуге де болады деп ойлаймын. Сезім Малша ауылға баратын болса, орталық көшенің қиылысында көлік күтеді, немесе таксилердің тұрағына баратыны анық. Сол секілді оған жолығар болса, Аслан да дәл осы жолмен жүретін еді. Сені жақсы түсіндім, Ерзат. Ойда қырда әрі өткен бері өткен адамдар болсын, көліктер болсын, барлығын орталық көшедегі бейне бақылау камерасы арқылы болса, екеулеп кешегі күнге бейне жазбаны қарап шығайық. Өткен күннің бейне жазбаларын қалт жібермей қарап отырған Санжар Асылбекұлы мен Ерзат өздеріне керекті ақпараттың осынша тез қол жеткіземіз деп ойламап еді. Көп өтпей экран бетінде сезімнің бейнесі пайда болып, біраз уақыт жол бойында тұрып көлік күткен соң таксилер тұрағына қарай жүре бергенде Асланның көлігі өтіп барып тоқтай қалды. Жанына келіп елке қаққан Аслан әдепкіде жүре бер дегенде ишара танытқан сезім сәлден соң бір байланға келгенде нық басып барып қымбат көліктің оң жақ артқы есігін аша беріп отырады. Бұл көрініс Санжар Асылбекұлын қуанта қоймаған секілді. Қабағы түйіле сәл ойлана барып тіл қатып, иә, сезім өсербек қызының Асланның көлігіне мінгені анық болды. Бірақ әке-шешесі қыздарының үйіне келмегенін айтып отыр. Сонда олар қайда бару мүмкін? Соны білсек, жіптің бір ұшы қолға ілгереді. Тіпті ол қылмыскер болмауы да мүмкін. Дұрыс айтасыз, нақты анығын білмей жатып, Асланды қылмыскер деп айтады.
Онда мен Асланның өзімен сөйлесіп көрсем қайтеді? Жарақат алған алмаған байқауға тырсам. Асланмен сөйлесем дейсің бе, бұл қалай болар екен? Асланмен сөйлесіп шығады. Асланмен Ерзат жасынұлы сөйлесіп. Екеуі телефонын да өшіріп қояды. Бірақ Ерзат телефонын толық өшіргеннен кейін диктофонын тығып қойған еді. Диктофонын қосып қойып, Аслан сол күні болған бүкіл жайтты мойындайды. Аслан, сенің қандай күйде отырғаныңды түсінемін. Өзің сүйген, өзіңді шын сүйген қызыңнан айырылу өте қиын. Не дейсіз, шын сүйген меніме ызалана мырс етіп, шын сүйген. Әттең сіз айтқандай болғанда сезім мені шын сүйгенде ғой. Мен өзін қалай сүйсем, ол да мені солай сүйгенде ғой. Бірақ ол саған өтініш айтып, сол оған үлкен көмек берген жоқсың ба? Көмек? Сол құрып кеткір көмекті бермегенде ғой. Сонда ол өз-өзін былай өлтірмес еді. Ал мен оны бұрынғыша сырттай көргеніме мәз болып жүре берер едім. Я сұраған соң оған көп ақша бердім. Содан бастап маған жылы шырай танытқандай болды. Өзімше сезімін жақсы көре бастады деп ойладым. Бірақ бір күні оның өзі айтып жүретін сүйген жігітімен қол ұстасып тұрғанын көрдім. Қатты қызғандым, қорландым. Тіпті оны әлгі жігіттен де қатты қызғандым. Оған бергім келмеді. Сол себепті маған жоқ болса да, оған жоқ болсын деп өз сүйген қызға қиянат жасауға дейін бардың ба? Ерзат бірден шабуылға көшті. Аслан да әккі екен. А, сіз қандай қиянат туралы айтасыз? Қызға жасалатын үлкен қиянатты айтамын. Сіз не айтып шатасып тұрсыз? Әлде менің сондай әрекетке барғанымды бұртпатпайтын дәлеліңіз бар ма? Құқық қорғау орнының қызметкерлері айғақ дәлелсіз сөйлемейтін білуші ме едің? Бұл тартпас айғақтарым Аслан жыны шығып, жығылып отыра кеткенін өзде байқамай қалып. Я, бұл тартпас айғақ. Сенің малшалыға бармақ болған сезімді көлігіңе мінгізіп алып, орта жолға жетпей, ескі жем қоймасына бұрылғаныңды дәлелдейтін айғақ. Аслан да оңай беріле салатын жауап емес екен. Жем қоймасы, оның бұл жерге қандай қатысы бар? Солай. Айуаннан бетер жасаған лас әрекетіңді ұмытып қалғансың ба? Ертең тергеу кезінде сезімнің өзі есіңе түсіретін болады. Сезім? Тағы да түсінбедім. Өліп қалған адам қалайша сөйлейді? Жоқ, керісінше. Сенің өте ақылды әрі ақыл қой екеніңді анық байқадым. Ерзат Асланның жүзіне сынай қарап тұрып. Телефонынан жазып кеткен дейсіз бе? Әдепкіде бірден түрі қашып кеткен Аслан сәлден соң өзі қиялданып. Сіз шынымен де шытырманды жақсы көретін екенсіз, детектив екенсіз. Бірақ мен дәл қазір сол телефондағы жазбаны көрсетсем көрсете алар ма едіңіз? Өйткені мұны мен тұзаққа түсіру үшін ғана ойдан құрастырып отырсыз ғой. Айтып берем дейсің бе? Ержан, Ерзат Санжар Асылбекұлына, бұл Асланның басынан болған қара құрсын ауыр жарақат болғанын көрсетеді деген сөзіне есіне жиып, сәл ойланып айтар сөзін екшеліп алды. Асланға шүйілге кетті. Олай болса күннің ыстығына қарамастан басыңа киіп алған мына кепшеңді шез. Соған дейін жымқылана күліп, Ерзатты қалайда сөзінен ұстамақ болып өрпекіреп отырған Асланның жыны жығылып, демі бір ауыз болды. Бәсе сол екен ғой, өзімде сол шығар деп ойлап едім. Басымды жарған сол екен ау. Ах, сезім, сен неге бұлай істемеуің керек еді? Ерзат өз таңданысын жасыра алмады. Сен басыңды жарған үшін сезімді кінәлап отырсың ба? Басымды жармақ түгілі бауыздап өлтірсін, бірақ ол өлмеу керек еді. Неге олай дейсің? Себебі мен оған өзін шын сүйгенімді келісім берсе үйленгім келетінін айтқам. Ол келісімін берген болатын, енді міне маған берген уәдесін бұзып, өз-өзіне қол жұмсады. Ол қандай келісім? Сезім мен екеуіңнің араңда үйлену туралы келісім болған беді. А, сезім телефонына бәрін жазғаны бұл туралы жазбап, Аслан Ерзатқа сынай көз қарап, артынша өз сұрағына жауап берді. Әрине жазбайды, жазып қайтсын. Бірақ оның маған келісім бергені рас еді. Жарайды, Аслан, сезімнің жазбасы рас екеніне көзім әбден жетті. Мен енді тұрайын. Жоқ, сезімнің барлық болған жағдай телефонына жазып кеткеніне де сіздің бәрін бастан аяқ бетіңізге дейін көзім әбден жетті. Енді мен сөзімде тұрып болған оқиғаны өз аузыммен айтып беруім керек. Кеудемді кернеген қызғаныш пен асау жыланын ұмытайын деп темекімен ішкілікке ер бола бастадым. Ішетін адамның достары да көп болады екен. Бір күні сондай достармен бірге ішіп жеп үйге қайтып келе жатқанымда жолдың шетінде тұрған сезімді көріп қалдым. Көлігімді кілт тоқтатып, ішкенімді білдірмеу үшін үсті басыма аяма иіс су сеуіп жанына барып амандастым. Малшалдағы әкешесіне бару үшін көлік күтіп тұр екен. Менің апарып тастайын дегеніме бірден көне қоймады. Уақыт түстіктен өтіп, кеш боп қалғанда демалыс күні машиналар ол жаққа көп жүре бермейтінін, түнге қалып кету мүмкін екенін айтып, көңіліне қорқыныш енгізген соң ғана ол көлікке мінуге мәжбүр болды.
Бірден әкешесіне қарай тартып кеттік. Жол бойы көз алдынан сезімнің қолын ұстап тұрған жігітінің бейнесі кетпей қойды. Ішкілік әсер ете бастады ма, әлде іште бұғып жатқан ашу ыза ма, бас көтерді ме? Біраз жер жүрген соң көлігімнің жолдың шетіне қан қайып ескі жем қоймаға қарай тұрпыра бердім. Одан әрі қарай ақылымнан да адамгершілігімнен де айырылып, асқындықтан ең лас бақ қайғыға батып бара жатқанымды өзім де білмей қалдым. Қанша уақыт өткенін білмеймін. Ұйқымнан оянып орнымнан тұрайын десем, басым зілдей балып көтерерде емес. Қолымнан сипап көрсем, қара құсым шотырайып ісіп, жылмышы қан ағып тұр екен. Жан жағыма қарасам сезім көрінбейді. Бұл кезде күн ұясына батып бара жатқан. Тезірек сезімді іздеп таппасам, жағдайым тіптен қиын түсерін білдім. Көлігіме жүре бергенде шүберектің бірімен басымды таңып, қобдишасында жататын жұқа қалпақты бастыра салып, жан шырайлицеге жеттім. Тәрбиешіден сезімнің жатақханада демалып жатқанын естігенде қатты қуандым. Тәрбиеші Бақгүл Оразбекованы айтып отырсың ба? Иә, Бақгүл апай. Сол Бақгүл апай әрең көндіріп сезімге жолықтым. Оның алдында тізерлеп отырып кешірім сұрап, өзін шын сүйетінімді, келісім берсе үйленгім келетінін айттым. Қатты ашуланып айғайға басар деп ойладым. Ол басында көтермеген күйі келісімін бере салды. Үйге келген бетте әке-шешеме бар жайтты барлығын айтып бердім. Сезімнің соларды уақытынан бұрын тапсырып, тезірек үйлену қамына кірісу үшін ертесімен Астанаға қарай тартып кеттім. Сезімнің өз-өзіне қол салғанын сол жақта жүріп естідім. Олай болса, сезім екеуің арыңда болған жайды әкең жақсы біледі екен ғой. Біледі ме, білмейді ме, енді оның ешбір маңызы жоқ. Аслан бұл сөзді немқұрайлы айта салды. Әңгіменің жалғасын тыңдау үшін төмендегі описание бөліміндегі сілтемеге өтіңіздер. Қазақша контентті қолдап, арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. Және де менің каналыма кірген кезде осы жерде плейлисті деген бөлім бар. Осы плейлисті бөлімінен өздеріңізге керекті видеоларды, пайдалы кеңестерді, аудиокітаптарды, және де қазақша әңгімелер, және де жаңадан шыққан әңгімелерді тыңдай аласыздар. Арнама тіркелуді ұмытпаңыздар. 70 мың оқырман бар екен, 100 мың оқырманға жету үшін бар болғаны 30 мың оқырман қажет. Сондықтан, давайте бәріміз арнама тіркелуді ұмытпайық.